Говорит его мультимедиалық маалыматтық агенттігі медиа айдыңындағы қиын телевизиондық ток-шоусын алқағында тренинг өткөрді. Аға Ош, Джалалават, Чуй, Талас, Бишкек, Баткен, Нарын, Ысық көлі бұстарынан келген 17 айым қатышты. Алардың арасында айлық кенештің депутаттары, мұғалим, жарандық активистер, жеке ешкер жена, мамлекеттік қызматкерлер бар. Негізі бұл тренингке жөнелі мұндай ілі Фейсбуктан біліп қалу ілі қатыштым. Анан негізі маған көптен бері қызық. СММ манан ораторский искусство деп қойды ғой мындай. Қантеп сөйлеш керек. Ошол жаатта білім алғым келіп жүреді да. Көптен бері оқуым келіп жүрген. Ошол нәрсе қызық болып жазылдым әлі. Бірақ азыр келіп бір ілі спикер сөйледі. Бір ілі аз ілі, бір жарым ілі күннің ішінде. Мен көрдім да, көп нәрсені байқадым да. Демек, бұл қоғамдағы аялдардың орны аябай чоң екен. Аялдардың қатысуымен шешілуі керек болған қоғамымызда көп мәселелер бар екен. Аға, аялдардың лидерлік сапаттарын, дейін бе, потенциалын ойғытыш керек екен да. Бұл оқытушы іс-шараның басқа мақсаты Қырғызстанда аялдардың саяси лидерлік сапаттарын өстіру және эксперттік көзқараштарын қалыптандыру болып саналады. Уже система вот уже 15 сом деген система тиги поликлиника кирсе ким кепилдик бере алады. Ошо 10-15 сом ушу медиктерге иштейт. Ошо сиз айтып аткандай ушу 200 сомду тигил жак азыр ансыз деле жана справкаларга төлөнөт, башка акчалар болот. Тренингте маалыматты жайылтуу үчүн социалдык тармакты колдонуу, маалымат берүү техникасы, оратордук чеберчилик, журналисттер менен өзара иштешүүнүн өзгөчөлүктөрү жөнүндө маалымат берилди. Тренингти мурдагы вице-премьер-министр Эльмира Ибраимова, Жогорку кеңештин депутаты Наталья Никитенко, Говоритово мультимедиалык маалыматтык агенттигинин негиздөөчүсү Кайыргүл Орозбай кызы, 24 КЖ агенттигинин башкы редакторунун орун басары Махинур Ниязова, Аверс юридикалык компаниясынын жетекчиси Талайгүл Токтакунова, гендердик маселелер боюнча эксперт Римма Султанова, медиа карьера ораторлық чеверчілік мектебінің негіздеушісі Айнура Қабатай қызы, маркетологтар Орман Амангелдиев және Данияр Абдыбек автор өткөрді. Елді ұнандыра білем, аудиторияға ұшу қандай ғана мақсат қой болы. Таварымды сатам, же инвесторларды тартам, же олбасы мұқты оқушыларыма сабақ өтіп берем деген оратор, ал деген дал ұшыл 5 бөлікті. Мурдагы вице-премьер-министр Эльмира Ибраимованын айтымында кыйынга окшогон долбоорлор коомго керек. Я думаю, что такие проекты, как сегодня, как КН, очень нужны, потому что участница этого проекта, я смотрю, уже стало, было 70, стало 90. Если это число будет возрастать в геометрической прогрессии, то тогда можно было бы поменять действительно роль женщины в Кыргызстане. Тренингтің жиынтықтары бойынша барды қатышуучыларға сертификаттар тапшырылды. Үш күндік оқытушы іштераға шыққан айымдар өздерінің эмоцияларымен бөлішті. Қиын долбору ұшыл азыртқы замандың талауы. Бұл программасы дағы абдан жеткілікті, түшінікті. Бұл долбордан ошол жер-жерлерде келген, айылдардан келген айымдар өзлерінің білімін жоғарылатып, ал жерден өзлерінің деңгейін қандай іштерді алып барыш керек екенін жана келечектеги жаш муундарга бир салымын кошуп өлкөнүн өнүгүп өсүшүнө бир түрткү берет деген долбоор экен. Кошумчалай кетсек, бул тренинг Европа биримдигинин демократияны колдоо фонду жана кыйын аталышындагы телевизиондук ток-шоусунун алкагында Говоритово мультимедиалык маалыматтык агенттиги тарабынан 5-чи жолу уюштурулуп жатат. Мындай жөрөлгө элеттеги айымдардын потенциалын жогорулатуу менен саясий чөйрөгө аралашуусуна жол ачат.